Баршаңызға сәлем, сіздермен мен Бағдәулет. Бүгінгі қысқаша видеода премиум видео сабақтар жайында толық мәлімет беретін боламын. Жалпы премиум видео сабақтардың саны 8, неге өздеріңіз көріп отырғандай, 6 видео сабақта нағыз ұлттық бірыңғай тестте осы мамыр айында келіп жатырған сұрақтарды нұсқа ретінде талқылау болады, және оның екеуі мәтіндік тапсырмаларды қалай дұрыс жасау қажет туралы гайдпен қосымша жаңа мәтінді талдау видео сабағы болады. Яғни жалпы көріп отырғандарыңызды экранда 8 видео сабақ берілетін болады. Жалпы видео сабақтардың ұзақтығы 20-25 минуттан, және доступ ұлттық бірыңғай тест аяқталғанға дейін берілетін болады. Яғни шілде айына дейін. Бұл жерде 120 жаңа сұрақ қамтылған, және ол жерде слив сұрақтарын нұсқа ретінде талдау берілген. Тек жаңа мамыр айының сұрақтары. Және мен осы YouTube-тағы видеоларымның астында, Балнур секілді оқушылар дәл осы слив сұрақтары келгендігін нағыз ұлттық бірыңғай тестіде, тіпті егер келмей қалған жағдайда да сіздер дәл осы ұлттық бірыңғай тестіде осы секілді сұрақтар келсе, онда ешбір қиналмай жауап бере алатындай қабілетке ие боласыздар деп айтқым келеді былайша айтқан кезде. Бұл премиум видео сабақтар кімдер үшін? Бір апта қалды, нені оқып дайындалсам болады деген сұрақ көкейлерінде тұрған оқушылар үшін. Себебі ұлттық бірыңғай тестіге өте аз уақыт қалған кезде нақты неден бастап, қандай материалдарды қайталау қажет деген секілді көп проблема оқушыларда туындайды. Сондықтан да осы ұлттық бірыңғай тестідегі жаңа сұрақтарды талқылап, олар қандай сұрақтар келуі мүмкін деген секілді мәліметтермен алдын ала танысып барсаңыздар, онда сәйкесінше ұлттық бірыңғай тестіде тестті шешу сіздерге оңайырақ болады. Және ұлттық бірыңғай тестіге дайын болып барасыздар былайша айтқан кезде. Слив сұрақтарды мен қайдан аламын? Менің ұлттық бірыңғай тестіге дайындық онлайн курсында, және сондай ақ жаңа басқа да оқушыларым менің ұлттық бірыңғай тестіге кіргеннен кейін өздеріне қандай сұрақтар келді, соның барлығы мен жекеме жазады. Мен олардың барлығын жинақтап, өздеріңіз көріп отырғандай 120 сұрақ құрастырдым. Тіпті ол 120 емес, мүмкін 150, не болмаса 180-ге дейін кетуі мүмкін. Әлбетте, маған келіп түскен сұрақтардың санына, көлеміне байланысты. Көмектеседі ме бұл премиум видео сабақтар? Әлбетте, міндетті түрде көмектеседі. Егер де сіз премиум видео сабақтардың барлығын бар ынтаңызбен қойып дайындап көрсеңіз. Себебі бұл жерде өздеріңіз білетін 120 сұрақтардан бөлек мәтіндік тапсырмаларды дұрыс шешу туралы бөлек видео сабақ бар. Және менің ойымша бұл премиум видео сабақтарды таңдау, оларды көру, оны көрмей барғаннан 2-3 тіпті 5 есе пайдалырақ болады. Әлбетте, бұл премиум видео сабақтарды сатып алуда ешқайсыңызда шектеу жоқ, бірақ неғұрлым ерте алсаңыз, онда соғұрлым ұлттық бірыңғай тестіге дайын болып барасыздар. Мінекей, мында астында сіздерге таразын келтіріп қойдым ғой. Премиум видео сабақтар сатып алсаңыз да болады, не болмаса сол ақшаға шпор сатып алсаңыз да болады, не болмаса оны дүкенге барып жаратып жіберсеңіз де болады. Әлбетте, әрдайым ол өзіңіздің таңдауыңыз. 2-3-4 балл қосып кетуіңіз де мүмкін. Себебі неғұрлым ұлттық бірыңғай тестіде жоғары балл алсаңыз, онда соғұрлым сіздің грантқа түсуге деген мүмкіншілігіңіз көбейеді. Тіпті менің кезімде болсын, сіздердің кездеріңізде де 1-2 балдың өзі кейде грантқа түсу үшін рөл ойнайды. Сондықтан да жоғары балл алуға талпынатын оқушылар үшін премиум видео сабақтар таптырмайды деп ойлаймын өз басым. Бұл премиум видео сабақтарды алу үшін менің WhatsApp нөміріме премиум видео сабақтар бойынша деп жазып қалдырыңыздар. Тағы да ескерте кетейін, бұл премиум видео сабақтар тек YouTube аккаунттарыңызға ғана доступ ретінде берілетін болады. Сондықтан оны сіздер біріншіден жүктей алмайсыздар, және екіншіден сілтемені өзгелермен бөлісе алмайсыздар. Себебі өзгемен бөліскен күннің өзінде де оларға доступ жабық болады, тек сіздердің аккаунттарыңызға ғана. Жалпы осы премиум видео сабақтар бойынша толық мәлімет. Егер де басқа да сұрақтарыңыз болса, не болмаса премиум видео сабақтарды алу үшін менің WhatsApp нөміріме жазып хабарлассаңыздар болады.